дәстүрлі түрде салтанатты лентаны қию үшін ортаға Ұлттық ғылым академиясының академигі Ғалымқайыр Мұтанұлы ортаға шақырылады. Я Алла Тағала, бауырымыз академик Данаев Нарғозы Тұрсынбаевтың атындағы мынау аудиторияның ашылу сәтті құтты болсын. Бұл аудиторияда келешек жас ұрпақ аталары академик Данаев Нарғозыдай ғылымның шыңына жете берсін. Аумин. Аумин. Құтты болсын, ағайын. Құрметті Әл-Фараби атындағы ұжымның басшысы Ғалымқайыр Мұтанұлы, сізге көп үлкен рахмет. Міне, бірнеше жылдан бері осы Данаев Нарғозыны осындай аудитория ашып, конференциялар өткізіп, сондай құшметтеп жатырсыздар, еске алып жатырсыздар, әрқашанда әрдайымда. Өте үлкен отбасының атынан үлкен сіздерге рахмет айтамын. Жалпы Нарғозының жазған еңбектері, қалған еңбектері, анау қазақ айтады ғой, суретшіден қалған жақсы суреттер, ол өмір бойы мәңгі жаңағы сурет болып тұрады. Сол сияқты Нарғозының еңбектерінің барлығы мәңгілік еңбектер. Енді азамат арамыздан кетіп қалды, ерте кетіп қалды. Не дейміз, мынау университеттің басшылығына, ғалым Мұтанұлы, үлкен рахмет, соны бағалап, мынандай аудитория ашып жатқаны. Бұл тарих. Яғни Нарғозының аты, Данаевтың аты тарихта қалды деген сөз. Шалтай Смағұл екеуі осы 90 жылдардың екінші жартысынан бастап, 2000 жылдардың басында орыс ғалымдарымен бірлесіп отырып, екі конференция ұйымдастырды. Әрқайсысы екі жылда бір рет өтеді. Бір жылғы конференция жаңағы қолданбалы ғылымды қалай қолдану керек, әсіресе мұнай өндіру жағынан болатын болса, екіншісі осы математика, қолданбалы математика жағында түбегейлі, әсіресе есептеу математика жағындағы түбегейлі ғылым бойынша жастар дайындау болды. Сонда осы екі конференция, мысалы ғана Новосибир университетіндегі мұға ғалымдарменен, сол Новосибир академия қаласындағы институттарменен, соларменен араластырып жұмыс істеді. Сонда ұйымдастыру қалай болды? Бір жыл жаңағы семинар, жастарға арналған ғылыми семинар осы Алматыда өтетін болса, бір жыл оларда өтеді Новосибир университетінде. И жаңағы екінші конференцияда тура солай болды. Бір жыл осы жерде өтетін болса, екінші жыл сол жерде өтеді. Осы екі конференция арқылы өте көп жас ғалымдарды, жас жігіттерді, жас докторанттарды, аспиранттарды ғылымға ұмтылып, солардың келешекте мысалы аяқтарынан тұрып, осы біздің Қазақстан үшін еңбек етуіне осынша көп екеуі де тірліктер жасады. Осы істеп кеткен нәрселері өздерінің ескерткіштері осы біздің елге, тарихқа, мына Қазақстан болсын, біздің университет болсын, біздің факультет болса да болмаса да. Сондықтан өте мына бүгінгі болып жатқан тірлік, осындай солардың істеген тірліктерін осы еске алып, аудитория ашып жатқан тірліктер өте жақсы тірлік болды. Мен осы тұрғыдан туысқандарын құттықтаймын, оқушыларын құттықтаймын, әріптестерін өзімізді деп өте сол айтатын әңгіме.